Европа одағы мемлекеттерінде мигранттар үшін жабық орталықтар ашылады. Мұндай келісімге одағы елдерінің басшылары Брюссельде өткен саммит нәтижесінде келді. Аталған орталықтарда заңсыз және отанына қайтарылуы тиіс мигранттар анықталады. Ал Африкадан мыңдаған босқын кіретін Италия өзіне көмек көрсетілмесе, бұл мәмілеге вето жариялайтынын ескертті. Әзірге мигрант қабылдайтын орталықтардың қай мемлекеттерде ашылатыны белгісіз. Европа кеңесінің мәліметінше, Европа одағына заңсыз енетін мигранттар саны 2015 жылдан бері 96%-ға кеміп кеткен. Біз аралы емеспіз, сонымен қатар біз өз құндылықтарымызға берік бола отырып, халықтарымыздың бірлігімізді сақтап қана қоймай, одаққа төнген қауіпке де қарсы тұра білуіміз керек. Талайлар бұл келісімнің жасалатынына сенген жоқ, талайлар ұлтшылдар басым түседі деп ойлады. Бірақ бүгін біз еуропалық шешім тауып, әрі қарай ынтымақтаса жұмыс істеуге уағдаласып отырмыз.